Биыл 1 тамызға дейін Атырау облысына шетелдерден 171 этникалық қазақ көшіп келді. Оның ішінде Ресейден, Өзбекстан мен Тәжікстаннан келген қандастарымыздың үлесі басым. Олар азаматтығын алып, облыс аудандарына орналастырылды. Сондай-ақ соңғы 10 жылда Қытайдан ата жұртына келемін деушілер көбейе бастаған. 2019 жылы Атырау мұнай және газ университетіне 100 жас қандасымыз оқуға келіп, кейін Қазақстан азаматтығын алған болатын. Енді олардың ата-аналары мен туысқандары Атырауға ат басын бұра бастады. Оларға облыста 4 қоғамдық бірлестік қызмет көрсетеді. Бірлестік мамандары жастардың жаңа ортаға үйренуіне, оқуға түсу үшін құжаттарын дайындауға көмектеседі, дейді бірлестік төрағасы Әлия Тазабекова. Келген қандастарға осы біздің үкметіміздің жанынан мана қандас мәртебесі тез беріледі, жеңілдік түрде беріледі. Біз жастарды тартудамыз қандастарға. Осыны қол ұшымызды беріп, өзіміз еріп жүреміз. Себебі олардың бір қиыншылығы бар. Мана бізді кедейлікті дейді, соны сұған келгенде, жазу жағына келгенде қиналады. Бірақ жастар енді тез қабылдап, үйреніп алады.